Тараз қаласында алғаш рет учаскелік инспекторлар мен кәмелетке толмағандар істері жөніндегі инспекторлардың республикалық слеті өтті. Іс-шара Ішкі істер министрі Ержан Сәденовтың 2025 жыл ішкі істер органдарына профилактика жылы полиция заң мен тәртіп күзетінде жариялауы аясында ұйымдастырылды. Слетке еліміздің барлық өңірінен 40-тан астам қызметкер қатысты. Пікірталас алаңдарында құқық бұзушылықтың алдын алу, жасөспірімдер қылмысына қарсы күрес және тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу мәселелері талқыланды. Іс-шараға Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрі әкімшілік полиция комитетінің төрағасы Қайсар Сұлтанбаев, Жамбыл облысы полиция департаментінің бастығы Бақытжан Малыбаев, сондай-ақ жергілікті атқарушы және құқық қорғау органдарының басшылары қатысты. Қайсар Сұлтанбаев мұндай кездесулер полиция қызметкерлерінің кәсіби өсуіне және үздік тәжірибелермен алмасуға ықпал ететінін атап өтті. Өз кезегінде Бақытжан Малыбаев дәл осы учаскелік және ювеналды инспекторлардың қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуде маңызды рөл атқаратынын жеткізді. 3 күнге созылған байқау барысында заңнаманы білу бойынша тестілеу, атыс және дене даярлығы бойынша жарыстар өткізілді. Байқау қорытындысы бойынша Жамбыл облысының учаскелік полиция инспекторы Азизжан Пайзиев және Тараз қаласы полиция басқармасының 2 бөлімінің кәмелетке толмағандар істері жөніндегі инспекторы Эльмира Байниязова үздік деп танылды.